ассалаумағалейкум құрметті достар бүгінгі видеода біз түймедақтың адам организміне керемет пайдалы әсері жөнінде айтатын боламыз сондықтан видеоны соңына дейін көріп қызықты ақпаратты жіберіп алмаңыздар түймедақ қабынуға қарсы және тыныштандыратын қасиетке ие өсімдіктердің бірі оның көп жағдайда зиянынан гөрі пайдасы басымырақ әсіресе мынадай жеті жағдайда дәріханаға жүгірмей ақ түймедақ шайын ішіп алуға болады егер де ұйқы бұзылса түймедақ ұйқы бұзылуын қалыпқа келтіріп түніңізді тыныштандырады ғалымдар түймедақ шайымен қатар эфир майының да дәл осылай әсер ететінін зерттеген екен түймедақ құрамындағы заттар мидағы нейрондардың белсенділігін төмендетіп ұйқыны шақырады ал эфир майымен тыныстаған уақытта қандағы адренокортикотропты гормонның деңгейі төмендеп ұйықтауға септігін тигізеді ұйқы қашқанда осыны еске алсаңыз болғаны теме шайымен көзіңіз тезілініп, тыныш ұйықтайсыз құрметті достар осы айдың аяғына дейін каналымызды 40 мың жазылушыға дейін жеткізуді жоспарлап отырмыз сондықтан видеоға лайк басуды каналға жазылуды және қоңыраушаны басуды ұмытпағайсыз сіздердің кішкене ғана әрекетіңіз біздерді жаңа пайдалы видеоларды сіз үшін шығаруға шабыттандырады бел ауырса бел аурулары жарықтың пайда болуынан ауыруы да мүмкін алайда көп ретте бел бұлшықеттеріне шығеттеріне ауыр салмақ түскенде адам осындай күй кешеді сондықтан да бел ауруы мазаласа ваннаға кептірілген түймедақ пен лаванда майын құйыңыз ол үшін бір стақан түймедақты ваннадағы жылы суға салып екі ас қасық магний мен бес тамшы лаванда майын тамызасыз ваннаға түсіп 10-15 минут жатыңыз тұз бен түймедақ бұлшық еттерді босаңсытып ауырсынуын басады ұстамалы ауруларда Дәрханалық ауруды басатын дәрілермен бірдей әсер беретін өсімдіктің бар екенін пенсильвания ғалымдары дәлелдеді олар ауруларды екі топқа бөліп біріншісін түймедақ сығындысымен ал екіншілерін басқа дәрімен емдеп көрген нәтижесінде түймедақ гүлімен емделгендердің жағдайы жақсарған сол себепті өзіңізді жайсыз сезіне бастасаңыз осы емді қолданып көріңіз көз астындағы қара дақты кетіреді түймедақты косметикалық мақсатта да пайдалануға әбден болады ол ісікті басып көз айналасындағы теріні ағартады ол үшін екі пакет түймедақ шайына қайнаған су құйып суытып қойыңыз суыған соң көзді жұмып түймедақ пакеттерін қабағыңызға қоясыз 10 минуттан соң пакеттерді алып тастап көз айналасын салфеткамен сүртіңіз ісінген көздер қалыпқа келіп демалып қалады қан құрамындағы қант жоғарылағанда түймедақ шайын күнделікті ішкен жағдайда екінші топтағы қант диабетімен ауыратындардың қандағы глюкоза мөлшері қалыпқа келетінін иран ғалымдары дәлелдеген екен бұдан жақсы нәтижеге жету үшін зерттеушілер бір шыны түймедақ шайын түсте және кешке тамақтанып болған соң ішу керектігін айтады түймедақ шайы іш ауруларында іш өтіп ауырғанда немесе балалардың ішіне жел толғанда түймедақ ауырғанды басады дәріні шай сияқты демдеп ішу керек ал егер етек етеккірдің алдында бел ауырса жылы ваннаға бірнеше тамшы түймедақ гүлінен алынған эфир майын тамызып 10-15 минут жатуыңыз керек сонда көңіл күйіңіз қалыпқа келіп арқаның белдің ауырғаны басылады өсімдік бүгінде косметикалық зат ретінде кеңінен қолданысқа ие ол бет терісінің қызаруын басып ондағы бөртпелерді кетіруге және майлы беттерді тазалауға көмектесе алады өсімдіктің шашымызға да тегізер пайдасы көп мәселен шашты тазалап сусабынмен жуып болғаннан кейін гүлдің тұнбасымен шашыңызды шаятын болсаңыз сусабынның құрамындағы зиянды химиялық заттардың залалын ауыздықтап шашты қатайтып әрі нәрлендіреді сонымен қатар шашқа табиғи жылтырлық сыйлап жібектей жұмсақ етеді әсіресе майлы және қайызғағы көп шаштарға осы түймедақ тұнбасы көмектесе алады түймедақ шайы қызыл иек қабынуына арналған тұнба ретінде де қолданылады мұндай дертке шайқурай яғни зверобой дала қық буыны хвощ және түймедақ гүлі қырмызы календула шөптерінен бір шай қасықтан алып үстінен жарты литр су құюыңыз керек содан соң 30 минут тұндырып қызыл иек қабынғанда күніне 5-6 рет осы тұнбамен шаюға болады баспа яғни ангина кезінде темедақ гүлінің үш бөлігімен мен жөке ағашының яғни липаның екі бөлігінен 20 грамм салып оны бір стақан қайнаған суға демдейсіз содан соң жиырма минут тұндырып дайын тұнбамен тамақты күніне бірнеше рет керек ал бүйрек ауырғанда темедақтан дайындалған тұнбаны жылы күйінде күніне үш 4 рет жарты стақаннан қабылдауға болады сонымен қатар үш түйіліп ауырғанда тамаққа дейін бір ас қасықтан дәл осындай тұнбаны ішу керек ескерту басқа өсімдіктер секілді түймедақтың да пайдасымен қатар залал келтіретін тұстары да бар мәселен түймедақтан дайындалған шайды немесе тұнбаны аяғы ауыр әйелдердің ішуіне мүлде болмайды себебі болашақ ананың ішіндегі нәрестесіне бұл кері әсер етіп түсік тастап қою қаупі бар сондықтан да бұл өсімдікті жүкті әйелдердің барынша тұтынбағаны абзал дегенмен мен темедақпен тұмау кезінде тамақ ауруларында ингаляция жасау арқылы айығуға болады және тамақты шаюға да мүмкіндік бар тек жүкті әйелдер түймедақты ішке қабылдамаса болды түймедақ остеопороздың баяулауы немесе алдын алуда да көмек болады остеопороз бұл сүйек тығыздығының үдемелі жоғалуы бұл сүйектердің сынуы мен омыртқаның қисаю қаупін арттырады остеопорозбен кез адам ауыруы мүмкін бірақ ол менопаузадан кейінгі әйелдер арасында жиі кездеседі бұл тенденция эстрогеннің әсерінен болуы мүмкін 2004 жылғы зерттеулерге сәйкес түймедақ шайының эстрогенге қарсы әсер болуы мүмкін екенін анықтады сонымен қатар сүйектің тығыздығын ауыруына көмектесті бірақ зерттеу авторлары бұл өсімдіктің айқын пайдасын дәлелдеу үшін қосымша зерттеулер қажет деп ескертеді құрметті достар видеомыз ұнаған болса лайк басуды каналға жазылуды және қоңыраушаны басуды ұмытпағайсыз сіздердің кішкене ғана әрекетіңіз біздерді жаңа пайдалы видеоларды шығаруға шабыттандырады келесі кезекте қандай видео көргіңіз келетіні жөнінде комментарийге жаза кетсеңіздер болады және де видео ұнаған болса оны достарыңызға туыстарыңызға жіберіп олардың да дені сау болуына өз септіктеріңізді тигізіңіз келесі видеоларда жүздескенше аман сау тұрыңыздар